Қайырлы кеш, қадірменді теле көрермен қауым. Бүгінгі әңгімеміз жасыл экономика жайында болмақ. 2013 жылдың бірінші маусымында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев жасыл экономикаға жету тұжырымдамасы жөніндегі жарлыққа қол қойған болатын. Содан бергі уақытта осы бағытта біраз жобалар қабылданып, жұмыстар жасалуда. Десек те елімізде жасыл экономиканы барлық жұрт бірдей түсініп кетті деу қиын. Осы орайда жасыл экономика дегеніміз не, және біз оған қалай жетеміз деген сауал төңірегінде әңгіме өрбіткелі отырмыз. Студия қонағы жасыл экономиканы және G-Global дамуын қолдаушы коалицияның басқарма төрайымы Салтанат Рахымбекова. Салтанат Темірғұлқызы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы осы жасыл экономика деген сөзді хабарымыздың аңдатпасында айтқандай жиі естіп жүрміз. Енді бұл жалпы осының астарына үміліп жатқан, оның шынайы мағынасын түсініп жатқан жұрт әлде көп секілді. Осы орайда жасыл экономика дегеніміз не? Осы нақты қарапайым тілмен түсіндіріп берсеңіз. Не деп сұрақ қойғанда негізі екі ақ сөзбен түсіндіргім келіп отыр. Ол тиімділік негізі, энергия тиімділігі. Мынау ресурстарды тиімді эффективті түрде қолдану дегеніміз. Және де осы қатарда айтып кететін ол органикалық ауыл шаруашылықты дамыту. Осы үш негізі жасыл экономика. Енді бұны негізі жасыл экономика міне бір жыл болды тұжырымдама қабылданғанына. Енді осы бір жылдың ішінде біраз елде әрекеттер жасалынды. Оның ішінде мысалы біздің осы коалиция құрылды. Осындай жасыл экономиканы кеңінен насихаттауға, таратуға негізгі олардың ұстамдарын. Енді тек қана былай насихаттап әңгімелемен емес, жалпы соның практика түрінде бізге көрсету керек болды. Соған орай біз мысалы сол жасыл экономиканың көрінісі болатын, соның мынау практика түрінде көрсетуге мүмкіншілік болатын жобаларды іздестірдік. Сол жобаларды мысалы қазір біраз қорын жинап, мысалы әр салада, мысалы мынау ауыл шаруашылық саласы болсын, туризм саласы болсын, су қорын дамытатын шаралар болатын болса да, мынау жаңағы қалдықтармен айналысатын, мысалы соларды қолдана білетін сондай осы бәр жобаларды негізі неге қарай, жасыл экономиканың негізіне қарай біз осы жердегі жобаларды басын тиіп қазір үлкен банк ретінде жинастырып отырмыз. Оны не үшін керек? Мысалы, негізі жасыл экономиканы, оны бизнес дамыту керек. Бизнес оны кеңінен жасыл жобаларды іске асыратын болса, біз сонда біздің жасыл экономиканың мынау елімізде кеңінен жаңағы қадам басты деп айтуға болады да, көрінісі де болады. Енді бұл жерде тек қана бизнес жобалар емес, бұл жерде әлеуметтік салада қазіргі кезде біздің мемлекетте сонда қорлар жиналды. Мысалы, жобалар әлеуметтік салада оның тиімділігін, эффективтік түрде қолданыс мүмкіншіліктерінің барында біз қазір жинастырып отырмыз. Сұрақтар болатын болса, нақтылақ айтып бере аламын. Енді демек, менің түсінуімше, бұл жасыл экономика экономиканың бір жаңа модель деп айтуға бола ма сонда? Жаңа көзқарас деп айтуға болады. Жаңа көзқарас экономикаға. Жаңа көзқарас деп айтуға болады, өйткені бұның негізі ол тиімділік. Энергия тиімділік деп айтып отырдым ғой жаңа. Ресурстарды эффективті түрде қолдану, жер қоры болсын, су қоры болсын мысалы, соларды біз эффективті түрде қолдана отырып, өзіміздің мынау энергоемкость дейді экономиканың, соның энергоемкостын азайтуымыз керек. Біздің мынау производительность сил дейді, соның біздің сол производительность сил, соның несі уровені өте жоғары болу керек, деңгейі жоғары болу керек. Ол үшін жаңағындай жасыл технологияларды кеңінен осы өндіріске негізі өндірістің түр-түріне тартуымыз керек. Сол арқылы тиімді тауарларды алатын болсақ, оның бағасы тиімді дағыны жаңағы өзіне жаратылатын құны мысалы арзан болып, оның мынау бағасы тиімді болатын болса, біздің мысалы тұтынушыларға да мүмкіншілік болу керек соны кейіннен сатып алу. Түсінікті. Енді жақсы, мақсаты айқын, негізі мықты екен, бірақ енді біз осыған қалай қол жеткіземіз? Жаңа сіз айттыңыз, бизнесті тарту керек дегендей мәселелерді айттыңыз. Нақты тетіктері бар ма? Нақты тетіктері бар. Мысалы, биыл біз осы неде осы февраль айында үлкен конкурс жарияладық. Экологиялық жаңағындай достық бизнес деп. Біз былай
реттеп алайық дедік. Бизнес негізі көзқарасы қалай екен? Осындай экологиялық жағына жаңағында достығын білдіретін. Ол дегеніміз не? Мысалы, қонақ үйлерді алайық. Оларда мынау суды 2-3 қайтарым қолданатын болса, ол суға деген біздің жаңағы қатынасы болады. Мысалы, сақтау қатынасы, да? Енді мысалы, мынау үлкен өндірістер, олар химикаттарды, басқа да мынау оның бәрі атқот ретінде неге түседі ғой, қалдықтар ретінде біздің ластауы мүмкін ауаны, мысалы жерді, суды, солар қолданған кезде технология, мысалы өндіріс шығарған кезде сондайды ластамайтын, кемде-кемді ластайтын, мысалы мынау ауаға шығаратын ауаны бұзбайтын сондай технологияларды қолдану керек. Сондай өндірістер бар мекен деп біз іздену салдық елімізде. Құдайға шүкір 30 осындай кіші кәсіп орын бізге өз ұсыныстарын берді. Оларды біз жаңағы әр жаңағы не болды, балдарды қойдық әр шарттар бойынша. Мысалы, өздерінің несі саясаты бар мекен осындай экологияны қолдайтын мысалы. Екіншіден, қандай жаңағындай технологияларды қолданып отыр, ол технологияны қолданғанның өзінде оларға тиімділігі бар ма екен? Өйткені әлбетті түрде, әлбетті шарт болды. Осы жасыл технологияларды енгізе отыра, олар әлбетті түрде пайдасын көрсету керек. Агар олар осы жасыл технологияларды енгізе отыра пайдасын көрмесе, бірде бір бизнес ондайды іске асырмайды. Сондай жобалар бар екенін көрдік. Сол оларды осы біздің мынау 21-23 мамырда үлкен 7-ші астаналық экономикалық форум болды, өздеріңіз білесіздер. Сол форум деңгейінде мысалы сол жеңімпаздарды шақыра отырып, оларды олар туралы жаңағындай кіші фильм жасадық. Және каталог жасадық Қазақстанның бірінші жасыл компаниялары деп. Бірақ жаңағы орта кіші бизнестегі жүрген осындай компаниялар. Оларды кеңінен насихаттауға жаңағы осы теледидар арқылы, жаңағы ғаламтор арқылы соны біз өзіміз қолға алып отырмыз. Енді бұл жерде қандай мүмкіншіліктер? Мысалы, осындай компаниялар жасыл технология бойынша жаңағы өздерінің несін береді, тауарларын шығаратын болса, жаңағы услугаларын беретін болса, қызметтерін көрсететін болса, сондай компанияларды мысалы мынау үкімет тарапынан сатып алу келетін болса, госзаказ дейміз ғой, солар бірінші деңгейде болатын болса, солардың сұранысы соларға тудыратын болса, осындай жасыл технологиямен енгізілген тауарларды бірінші деңгейде сатып алынатын болса, сол жақсы қолдау болар еді. Енді бұл жерде тағы айтып кететін жағдай, мысалы осы жасыл экономиканың мынау тетіктерін қарап отырғанда, енгізу кезінде мынау жасыл технологияларды компаниялардың осымен айналысып отырғанда байқап отырмыз. Мысалы, ауыл шаруашылықта өте көп қолданыстар керек болып отыр. Мысалы, сіз жаңағындай тыңайтқыштарды, ненің органикті тыңайтқыштарды қолданатын болсаңыз, сізге субсидия жоқ. А бірақ сіз гербицидтарды қолданатын болсаңыз, сізге 50-60% субсидия беріледі. Ол дегеніміз, бұл жерде жаңағы үкімет өз тарапынан жаңағындай осы кетікті жою керек. Өйткені біз қазір айтып отырмыз, ауыл шаруашылық арқылы біз мысалы Қазақстанның экономикасының бір үлкен жаңағы преимущество дейміз, конкурентное бәсекелестігі өте зор осы маңынадан. Мысалы, біз ел жұртты басқа мемлекеттерді таза органикалық өніммен қамтамасыз етуге әбден мүмкіншілігіміз бар. Мысалы, мынандай айтып кететін жағдай бар. Біздің мысалы жер қорымыз осы неде айналымда отырған ауыл шаруашылықтың. Соның бір 90% негізі қазіргі деңгейде таза шетелдің, Еуропаның ластанбаған. Шетелдікен алатын болсақ, ол жерде 9% ластанған. Сол үшін Еуропада мысалы осы органикалық өнімдердің бағасы 3-4 есе қымбат. Енді ол жерде үлкен сұраныс болып отырған болса, біздің елден неге сондай өндірісті шығармау, сөйтіп сол Еуропа, дүние жүздегі сұранысты неге толықтырмау дұру? Мысалы, сол үшін жасыл экономикаға, жасыл технологиямен айналысатын бизнеске сондай сұраныстарды келтіре отырып, көлемін көбейтуге болады. Ол дегеніміз таза өнім, таза тауарлар, ол өзімізге де пайда мысалы. Дүние жүзіне шығарғаннан кейін біздің еліміздің өзінің беделіне де өте жақсы. Енді Салтанат Темірқұлқызы, жалпы жасыл экономика дегенде көпшілік айтып жатады, ой, ол өте қымбат, жаңағы бір жел қондырғысын орнатудың өзі қанша ақша тұрады деп. Меніңше, бұл арада мәселені
кішігірім жаңағы бір үйгі немесе бір жаңағы ғимаратқа қоюдан бастаған, былайша айтқанда жалпыға қол жетімді қылудан бастаған дұрыс секілді. Осы бағытта не істеліп жатыр жалпы? Өте дұрыс сұрақ та, ой да. Мысалы жаңағыны айтатын болсақ, мысалы кіші орынға қоятын болса, мысалы солнечная батарея дейміз, қазіргі деңгейде бағасы 4 200 000 болып тұр. Қымбаттау әрине. Екінің бірін қалтасы көтермейді. Көтермейді. Оның бірақ өкімет өткен жетіде мысалы шешім қабылдады. 50%-на дейін соған субсидия беріледі. 2 000 000 болғанның өзінде де ол қымбат. Мысалы біз айтып отырмыз, біздің өндірістер соны арзан жағына қарастыру керек. Арзандау шығару керек бұл тиімді керек технологияларды. Мысалы бұл технологияларды жалпы бар жерге қолданынбай, мысалы Шалғайда жатқан біздің ағайынға жеткізу керек. Ол жерде енді үлкен станцияларды қоймайық, осындай альтернативный дейді ғой, сол балама. Жерге балама 9-ді қолдайтын қолдана отырып жаңағында энергияны алып, мысалы сол өзінің жаңағы юртасына жаңағында свет жүргізу, және де холодильникті қосу, телевизор қосу, болмасам су тарту мысалы насос арқылы жердің астынан су тартып, мысалы малды суаруға мүмкіншіліктерді, сол үшін ол жерге осындай балама 9-ді қолданатын осындай технология керек. Бірақ мен айтайын дегенім, негізі қазірдің деңгейінде мысалы ауылды жерде мектептерді алайық мысалы. Мектептерде мынау орталық коммуникация болмағаннан кейін жылы су мәселесі балдардың қол жуғанда қысы жазы қиын мәселе. Соған мысалы солнечный коллектор дейді. Оның құны 1 миллион теңге. 1 миллион теңгені қоятын болсаңыз, көп қаржы емес. Бірақ 300 литр бір күнде 60-70 литр градуспен 300 литр жыл су болады балдардың қол жууына, мысалы жаңағы асханаға несіне жарататын мүмкіншілік. Неге керек соны орнатуға? Шешім? Жергілікті шешім жетіспей тұр. Бірақ сондай жобаларды біз көрсетіп отырмыз. Мысалы осы Алматы Астананың төңірегінде осы жерден 50 шақырым жерде Вячеславка деген мектеп бар, орта мектеп. Сол жерде осы 6-7 жобалар іске асырылған. Мысалы жаңағында коллектор қойылған, сол жерде біз көріп отырмыз оның тиімділігін. Мысалы сол жерде балдар сол кранның астынан суды іше алады. Не үшін? Ол жерге суды тазалайтын нелерді қойып қойған, емкістерді қойып қойған. Ол да қымбат емес. Бір 500-600 доллар тұрар мысалы. Балдар бірақ су ішкенде таза су ішіп отыр. Енді ол жерде тағы орнатылған нәрселер, мысалы мынау ненің орнына, лампочканың орнына дейміз ғой, Элича. Оның орнына мынау тиімді жарықты қойып отыр. Мысалы балдардың көзіне де жақсы. Люксомері оның көбірек мынау қолданыстағыдан гөрі, және де жарық жаңағы сынапта. Және тағы айтып кететін жағдай, мысалы сол мектептің төңірегінде мысалы жылыжай орнастырылған. Ол жылыжайды әр үйдің алдына қоюға болады. Мысалы 10 000 доллар тұрады. Ол жерде бір 30-50 шақырым шаршы метр жерге орналастыратын жылыжай. Ол жерде мысалы осы наурыз айында егілетін болса, мысалы мынау қараша айына дейін 2-3 рет орожай жаңағы нені алуға болады. Түсінікті. Жаңағы. Салтана Темірқұлқызы, енді біздің хабарымыздың уақыты сусып өтіп жатыр. Соңғы сауалға қысқаша жауап берсеңіз, осы алдымыздағы 27 маусымда ғаламдық экологиялық қордың кіші гранттар бағдарламасының жасыл жобалар жәрмеңкесін өткізгелі отыр екенсіздер. Осы шара туралы қысқаша және оның мақсаты туралы рахмет, рахмет. Біздің осы 5-6 жылдың ішіндегі осындай жасыл технологияларды іске асырған ағайындарымыз бар екен. Осы өз бетімен, өз бетімен деп айтуға болады. Өйткені жаңағындай бағдарламаға олар өздері ұсыныс беріп, біз осындай жобаларды іске асыруға қаржы бөлінсін деген ұсыныс беріп отыр. Бұл әр жобаның құны мысалы 50 000 доллар. Соған осы 27 мысалы ағайындарымыз түрлі-түрлі осындай жобаларды іске асырып, тиімділігін өздерінің мынау тәжірибесімен дәлелдеп отыр. Және де осыны мысалы бизнес насихаттауға болады, бизнес оны алып кетуге мүмкіншілігі бар. Бірақ ертең 27-сі күні біз осы Дворец независимости, тәуелсіздік сарайға оны шақырып отырмыз. Ол жерде үлкен жәрмеңке, сол жәрмеңкеде біздің ағайындар сол кісілерге тақалып, мысалы сол жобаны іске асырғанда қандай қиыншылықтар болады, қандай мүмкіншілікті ала алады. Соған біз сондай мүмкіншілік тудырып отырмыз. Түсінікті. Осындай мәнді сұхбатыңыз үшін алғыс айтамыз, және осы еліміздегі жасыл экономиканы дамыту бағытында атқарып жатқан жұмыстарыңыздың барлығына жеміс тілейміз. Рахмет сізге.
Қадырменді телекөрмен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.